Дініміздің тірегі болған бір хадисті айтады, сағатына басаған бағымыз, соның көбісін Алла тағаланың қалауымен өттік. Келесі тіректер, дініміздің тіректері болып есептелетін хадисінің жалғасын айтады кететін болса, бүгінгі айтатын хадисіміздің тақырыбы дәм етпеу және оның أن أبي عباس سعد بن سعد سعدي رضي الله عنه جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملت أحببت معرفة الناس قال ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما عند الناس يحبك الناس فأمر صلى الله عليه وسلم فردت فرسالة كلمة Я Алланың елшісі маған бір амал үйретті. Бұл амалыммен Алла тағаламен жақсы көретін болсын. Және сол амалыммен адамдар да мені жақсы көреді. Қарасаңыз, өте маңызды нәрсені жайында сұрады. Алла тағала оның махаббаты және адамдардың махаббаты. Алла тағаланың махаббаты болса, ақыретіңіз бақыт болмаңыз. Адамдардың махаббаты болса, көңілде бақыт болмаңыз. Сол екі нәрсе ақыретіміз дүниемізді бақыт өмір сүру сол адамдар мен адамдардың жаратушы болған алла тағаланың махаббатына байланысты бар оған қалай келісе дегеніміз сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өте қысқа нұсқа терең мағыналы жауап айтты ол сен дүниенің артық заттарына бет бұр дүниеден бет бұр деді яғни сенің дүниең қолыңда болсын жүрегің аллада болсын дүниең сені алла тағаланың парыз еткендер нәрсесін тосып қоймасын бәлкім жүрегіңде тек алла тағала болсын сол дүниеңді алла тағала риза үшін болсын дүниеден бет бұр деген мағынасы яғни жүрегіңде алла тағала болады мал дүниенің бәрі алла болады ол мал дүние тапса да жүрегіне кіргізіп алмайды бай жатса да басын басын кетпей кедей болып қалса да сондай қайғырмайды міне нағыз дүниеден бет бұрған адам сол ол адамның жүрегі тек қана алла тағалаға байланысты ал енді осы кезде сені алла тағала жақсы көреді алла тағала жақсы көрсе білесіздер ол пендесін ешқашан бұл дүниеде де ақыретте де азапасынбайды қиналмасынбайды өзі қолдап жүреді ал енді біз адамдарды жақсы көру үшін біз адамдардың қолындағы ақшадан бет бұруымыз керек яғни адамдардың қолындағы малдарына дәм етпеуіміз керек қайтсем мынаның ақшасын беріп қалсам дейді мына қайтсе ақша беріп қалса дейді деген сияқты нәрсеміз тек өзіміздің адал еңбегімізбен лайық болған ақшаны алуымыз керек адал болған ақшаны алуымыз керек екендері біреудің ақшасын сол кезде адамның бізге деген көзқарасы адамдардың көзқарасы жақсы болады адамдардың арасында абыройлы деңгейде де болады өйткені адамға мұқтаж болған тек қана алла тағалаға мұқтаж болып қажетін сұраған адам ол бай адам білесіздер бай адам әрдайым беделді болады ол бірақ нағыз бай біреулер көреміз бай болып асып жатса да біреудің ақшасын жеп оның жүрегін
онымен әңгімелесіп, біздің ел қалай болып жатыр, жұмысшыларымыз қалай болып жатыр, әділет болып жатыр ма, сондай қызметкерлерден сұрап, бәрін сұрап алып, мешіттер қалай болып жатыр деген кезде сосын әңгімелесіп болып, және де адамға жетімелік болғаннан соң кетіп барған кезде деп патша болады. Мына істейтін адам тауым бар ма дейді саған. Сол кезде патша айтады, біз бүгін де қонамыз, бізге бір арнайы адамдардың керегі жоқ дейді. Киімін тігіп беретін не қылып бердім, өзім де жетіп бердім, бүгін де қонамыз ғой, барамыз дейді. Міне ақырет қойды, осындай бүгін де не болған екен бет тұрған дүниеге қатты сыпаған, соның салдарынан әділет болады деген боласындағыларға ретінде әділет болады деген алла тағаланың бергеніне риза болған не қылған екен сондай патша болған. Қарап тұрсам қызметшіне болмаған жалға бар. Ол кісі сол сөзімен не дейді, саған бұл неде жәметке жауап бере алатын заттан екен. Сен өзіңе бұл дейді қажеттеріңді қиметті жауап бере ала ма деген қажеттеріңді алып одан жауап бере алмаймын деген қажеттерді алма деген. Бір ғалым марат не алла тағаланың аятын былай деп баяндайды алла тағала мүшриктерді жамандап олардың бір жаман сипатын айтады. Олардың біреуі қыз бала таптым деп сүйіншілесе онда беті қарайып кетеді, ашуланады дейді. Сол мүшриктерді алла тағала құран кәрімде жамандап айтты. Оған сондай бір перзент сыйланса алла тағала тарапынан қыз берсе ол ашуланды риза болмайды дейді. Осы істің тірлігі қыз баланың болу, қыз баланың болса ашуланып риза болмау ол мүшриктердің тірлігі. Ол алла тағала олардың үйде бас тірліктерін сондай баяндады. Бірақ басында шынайы мүмін дейді, ол алла тағаланың сол пендесіне жазғанына риза болады. Ол болсын қыз болсын, мейлі кілең ұл болып не қыз болсын, ол алла тағаланың жазғанына риза болады. Өйткені білесіздер, мысалы кімнің ішкерінде қыз болып оны тәрбиелеп ұзататын жеріне ұзатпаған кезде ол өмірден куәсі болады. Сол кезде сахабалар екі қызы болсашы деген кезде екі қызы болса да сол жәннәт болады. Соңында сахабалар ойлайды, бір қызы болса деп сұрағанымызда пайғамбарымыз иә деп жауап береді. Қыздың тәрбиесі қыз деген сыйлық өте дінімізде жоғары екен. Бәлкім бала дүниеге келгеннен де қыздың дүниеге келуі бақыттырақ екен түсінген ұсынға бар. Ол және алла тағаланың бөліп бергені, сені алла тағаланың бөліп бергеніне риза болмадың ба, демек иманың кәміл емес. Ол тірліктерді мүшіктерсе керек, біз сондықтан алла тағаланың бөліп бергеніне риза болуымыз керек. Алла тағаланың бір адам өзіне өзі мына нәрсені жақсы деп шешім шығарғаннан алла тағаланың сол адамға шешім шығарғаны жақсы дейді. Өйткені адам өзіне өзі бір нәрсені жақсы деп ойлауы мүмкін, бірақ ол келешегін білмейді, арты жаман болып қойшылады. Алла тағала бірақ бір нәрсені адамға берді ма мұсылман пендесіне, демек оның арты міндетті түрде жақсы екен. Сондықтан алла тағаланың бізге қылған тағдырларында болып жатқан оқиғаларына риза болуымыз керек. Сол кезде алла тағала бізді жақсы көріп, сол кезде ризашылығымызға алла тағала адамдарды бізге жақсы көрсін. Ғалымдарымыз айтады дейді мына аяттың байыбы: وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَّكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَّكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَعْمَلُونَ. Алла тағала айтады, мүмкін сендер бір нәрсені жек көресіңдер дейді, бірақ ол шынында сендерге артық пайда болады дейді, жақсы болады дейді. Мүмкін сендер бір нәрсені жақсы көресіңдер дейді, бірақ оның артында сендерге жаманшылық болуы мүмкін дейді. Алла тағала біледі, сен білмейсіңдер, сендер білмейсіңдер. Сондықтан ей пенделер, риза болыңдар алла тағаланың қалауына.
біздің сол қандай жаманға жазылып келсе де ризашылығымызбен оны жазылып байлауға болады екенбіз. Бірақ қандай жақсылықта келсе, ол риза болмайынша Алла тағала оған артынан жақсылық қана көрмейді. Сондықтан бір Алла тағаланың бергеніне риза болуымыз керек. Сол ғалымдар осы аятты баяндайды. Сол бір нәрсе жек көреміз, бірақ сол артынан дүниемізге, ақиретімізге жақсы болады. Иманымызды арттыратын бір жағдай болуы үшін мүмкін еді, бірақ оны білмейміз. Сондықтан ей мұсылман пенделер, Алла тағаланың артына риза болыңдар. Алла тағала сендерге пайдалы болатын нәрсені біледі. Бұның мысалы жас бала нәрсе. Ата ана оған мынаны істе, мынаны істеме деп айтты. Жас бала жас балаға түсінбейді. Не ақ, мен тосып жатырмын, бала істеп жатырмын. Бірақ есейген кезде біледі. Құдай үшін ата ананың бойсын тыңдатын дейді. Ал тыңдамаған болса есейген кезде өкінеді, бірақ өлмедім, сәл кешке оқып алды. Сондықтан Алла тағаланың бізге не қылғаны, мұсылманға тағдырлар берген амалдары мұсылманға әрдайым қайыр болады. Білесіздер, Құранда ұрлау жайында аят бар. Ол қандай аят? Уассалиму уассалиму фақтау айдиякума. Ғалымдарымыз айтады, бұл аяттың мағынасын айтсақ, ұрлықшы ер және ұрлықшы әйел оның қолдарын кесіңдер. Кімде кім он дирхам мөлшеріндегі зат болмаса, он дирхам мөлшерінде мүмкін 100 доллар шамасына жететін шығар ақшаға шықса. Сол сондай зат болмаса, онда не дейді? Адамның қолы кесіледі. Сол ағалымдар үстінде қарамызда 300 доллар адамның қолын салыстырғанда дүниеміз көрді. Не үшін онда бірде қол кесіледі? Сол кезде ғалымдарымыз айтады екен, оның қолы 100 доллар үшін емес, бәлкім 2 мағына үшін емес. Ол 2 мағына не? Ол мұсылманның қадірін көрді. Мұсылманның есім абыройын көрді. Абыройына не қылды? Шабыт жазды. Жанына шабыт жазды. Мағына шабыт. Ұрлықта осы шабыт. Білесіздер, мұсылманның қадірі Алла тағаланың құзырында қағарған жоқ. Мұсылманға бір зиян тигізсең бе, сенің тағыларға зиян тигізсең сен. Сондықтан мына жерде мағына ақшада емес, мағына мұсылманға не көмектесіп қойғаны. Және екінші мағына дейді, ол Алла тағала өзіне берілген, бөліп берген ризығына риза болады. Ол аз деп ұрлық болады. Жетпей жатып беріп отырды. Бұл ұрлығында Алла тағаланың ризығына риза болмау. Алла тағалаға қарсы келу. Міне осы екі үлкен жаман мағына үшін не ұрлық қылған адамға қол кесілу үкімі жүргізілді. Ол осы екі мағына үшін Алла тағала оны не қылады жазалайды. Абу Дарда білесіздер, пайғамбарымыздың сатып алған бірі, ол кісі 12 қасиет пайғамбарлардың қасиеті. 12 қасиет бізде мұсылмандар пайғамбарларға ілесу көрген болған, демек сол 12 қасиетті біз ислам пайғамбарымыздың пайғамбарлардың қасиетімен санап алады екенбіз. Олар бірінші қасиетті, ең алғашқы қасиет. Ең ерекшелігін қасиетті Алла тағаланың уәдесіне олар толық сенген елшілер болды. Алла тағала бізге не уәде етті? Алла тағала бізге ризығымызды уәде етті. Сондықтан ризық қалай болсын келеді. Бірақ мұсылман сол ризығын келеді, бізде ризығын адал болады. Адал жолмен тауып керек. Арамнан тауып алуды не қылмау керек. Алла тағала уәде етіп оған ризығы қайтуына кінә. Адал жолда жұмыс істе, Алла тағала ризығын береді. Екіншісі, ол аналардың қолдарын нәрселерді үнемі үзген. Дәмені өте ғана алып адам болады. Үміті алып адам болады. Және бәрі байлықты ол Алла тағаладан келді.
Өздеріне қарсы сәттілікке, өздеріне байлық сәттілікке мәндеген, өздеріне мәндеген, нәрістерді мәндеген. Өйткені нәрс бізді жаматыққа бар, жаматыққа етерілік тұр. Істеп қойсам, ғарымда жаматыққа өгіміктерін білесіп ондан да өгінші барлық үшін нәрсерді жақсы қадағы болды. Бесінші қасиет, олар бүкіл жаратылысқа Allah'a emanet olun.
қазақсыз ғана жатпаса. Демек, біреуізі болғанда да біз болғанымыз адал болмай екен. Біреуге зиян болғанымыз да болмай екен басында. Ал енді қасас жағдайлар болса, біреуді өлтіріп қойса, дініміз не қасас алуға рұқсат береді. Сен өйткені ананың жанын қорлады, біреудің баласын өлтірді. Біреудің мына жалғыз баласы болуы мүмкін, біреудің сүйе үшін өлтірді, сондықтан ол адамдарды өлтірген дейді. Бүкіл адамдар, сондықтан оған қасас алуға оны басшылық болса. Қарап тұрсақ, біз әлі біреудің кіші қарап сөзіне көтер алмай не деп қалай төбелеске басқаға барып қоямыз. Исламда тыйым салу бар. Сен біреуге зиян беруге болмайды, біреу саған зиян берсе жауап қайтаруға болмайды, тек қана қасас жағдайында ғана болмайды. Немесе малыңды алып қойса, сен соны басшылықпен қайтып малыңды алып қойдың, өзіңнің малыңды. Оның малына тосып алып қойды. Мені малыңды алып қойды, мен оның малын алып қоямын деген нәрсе болмайды. Өзіңнің хақыңды ғана ала аласың. Ислам одан артыңды қарады. Бұл не үшін адамдар сонда бір бірін зиян неге барады? Өйткені шайтан деген нәрсе. Шайтан адамды алсына дейді. Шайтан осыны апарып қояды, өзіңді байлап қояды. Сен ақыретін өзіңді. Бұған сен үшін отырған шайтанның бізге әсері қаншалықты болады деген соны не қыламыз айтып өтеміз. Пайғамбар алейхиссалам айтады, шайтан деген адамның қанында. Сондықтан бізге әсері өте ауыр екен. Ғалымдарымыз Құран сүннеттен негізге отырып былай деді, мен қарап тұрсам шайтан маған қай жағым келеді деген, қай жағым басыма деген деп қараса дейді, шайтан маған он жағым келеді. Он тараптан келеді, он түрлі тарап. Ол сонымен мені не ала деген өзіне ілестіріп тозарға алып кетеді. Болмаса бұл дүниеде де бақытсыз, ақыретте де бақытсыз өмір сүруге алып барады. Ең басты мақсат ол ізетінен шығару. Сондықтан да әзірге кейбір шайтан пәлесі білмей жатқан бауырларымыз осы шайтанға қол болып басқалар бір бірін дінге шығару басып жүр. Шайтанның ең бірінші мақсаты адамды дінге шығару. Пайғамбарымыз біле білсеңіздер, мұнафық кім екендігін біле тұра, мысалы мұнафықтардың бастығы Әбу Сәмір, Абдуллах бин Әбу Сәмір болды. Мұнафықтың басты екенін біле тұра, Аллаға білдіріп қойған оған, бірақ оған сен кәпірсің деп мәніне қан жоқ. Қандай мұсылманға мәніне тұрды, сол адамға да сол мұсылманның мәніне тұрды. Өйткені оған ашық кәпірлігін білдірген жоқ, ашық қарсылығын, имансыздығын білдірген жоқ. Соның салдарынан қарамызда пайғамбарымыз адамдарды сол мұнафық болса да үміттетті, солар дінге келесің, имандық болсын деп. Тіпті қайтыс болған кезде де жаназасы, бірақ одан кейінде ондай мұнафықтарға киім салды, жаназа оқыды. Қараңыздар, ондай мұнафықтардың басы болса да пайғамбарымыз не болды? Жаназа оқыды. Сол кезде айтты, Құранда аяттарда сен оған жетпіс рет истиғфар тілесең де оның несі күнәсі кешіледі. Сонда пайғамбарымыз айтқан екен, мен жетпістен асса күнәсі кешіледі дегенді білгенімде, мен жетпістен асса күнәсіне тәубе етемін, иә, истиғфар тілеймін деген. Қараңыздар, пайғамбарымыз болса қолда мұнафық болса да оның ислам келуіне қатты қызықты. Артынан қауымдарының жаманшылық қылса да ол кісі пайғамбарымыз ешқандай қатты дұға қылған жоқ, бәлкім келеді деп дұға қылды. Әзірге субханалла, біз өзімізше намаздан болып өзімізше дінді жақсы білгені пайғамбарымыздан да асып кеткен. Пайғамбарымыз соншалық мұсылмандыққа әрет болған болса олар әзір кәпір болған екен. Мұсылманмын десе жоқ сен кәпір, өздерінің ақындарына сүйеді. Пайғамбарымызға десіп қайта қалды. Пайғамбарымыз Мекке мүшриктеріне 13 жыл бойы біраз сөз айтыңдаршы деп қатты қайғырды. Біраз сөз айтыңдаршы деп қайғырды. Ля илаха илляллах деп айтыңдаршы деп қайғырды. Алладан басқа құдай жоқ деп айтыңдаршы деп қайғырды. Әзір мен мұсылмандар ля илаха илляллах деп намазын оқып парыз екенін мойындайды, бірақ істемей жүр, оқымай жүргенде не болады? Сен кәпірсің, намаз оқымаған.
сондықтан ондай мұсылмандардан болмауымыз керек, шайтанға ілескен мұсылмандардан болмауымыз керек. Шайтан бізді іркіп салуға әрекет қылады. Ең басты мақсаты бізді діннен шығару, ең төмен болғанда жоқ дегенде біздің ғибадатымыздан шығасың, іркіп салу. Сол шайтан бізге он жақтан келеді, он түрлі тараптан келеді. Бірінші тарапы бізге қатты қызығумен текстіа дүниеге қызығу кетіп қалады, кетіп қалады деген ойда болады. Пайдаға қалып пайдаға бар, біреуді қатысы болса дайын болмаса дайын келіп пайдаға бар, ағам қолына ағам етіп қызықтар, сенің итермелеп тұр дүниеге. Екіншісі сол бірінші қасиетті дәлелдеп адамға жаман болса, әзірге сол мұсылмандардың бүгінгі уақытта жаман ойлаймыз, жақсы ойлау жоқ. Имам Мәлік айтқан, егер бір адамның сөзін бір сөзінен жүз мағына шықса дейді, жүз мағынасын 99-ы күпірлікті білдіріп меңзеп, бір мағынасы имандылықты меңзесе сол бір мағынасын алып өзгеріп деді. Ол әзірге адасып етпеді неге қанымне, өйткені адам бұларды жаман ойлады. Жаман ойлау деген шығарда жүректің дертіне шығады, иманның әлсіздігіне шығады, жүрегінде дерті бар болғандықтан адамдарға жаман ойлайды. Өздері болуы мүмкін, бір қысып көрісіне қарасаң жаман ойласаң жаман ойлап кетесің, оның болғанына бүйтіп жүр, қарасаң себебі болады оның өзі. Біз біреуге жаман ойлауға бұйырмағанбыз, қиметпен ойлағанымызға жауап береміз, бірақ біз не үшін қиметпен мынаған жаман ойламадың деп сұрамаймыз. Бәлкім жақсы ойласақ сауап аламыз. Осы жаман ойлаудан және дүниеге қорқумен қызығудың емі қандай болады дегенімізде, ол қанағат және амалдарға жақсы болады. Осы нәрсені біз шайтанды жеңгенбіз. Оған дәлел қанағат деген дәлел жерде қандай тіршілік иесі болады деген алаңбелуші. Және шайтан бізге екінші тарапынан келеді, қандай өмір жағын келеді, және арманын өлтіруі келеді. Намаз оқып алайық, ғибадат етіп ал десең өмірің бар ғой, жассың, қартаясың ғой, бәрі уақытыңды қой, аспасай, жүріппасай деген әңгімелер айтады. Еще сенің не қылады, арманға көшіледі. Сен миға салуың керек, жиып алуың керек, алымтағың керек, оған жетем деген үшін өмірің жетпейді. Кейбір адамдар көп ұзаған, сен де айтпайсың, барма арманға. Сол екі өмірмен және арманмен шайтанымыз арасында деген құралдар ол шайтан. Оған қайтып нені құрастырамыз? Қорқыныш деп. Қандай қорқыныш? Өлім қашан келетінін білмеймін дегенде, қашан келетінін білмеймін ғой, сол қорқынышпен, әзірге қалу мүмкін деген қорқынышпен біз жеңгендегі арманды кетіреміз, өмір деген асылын кетіреміз. Білесіздер, аяғы сағаттар болып жатыр, ауыр болып кетіп алып жатқандар, өмір қашан бітеді. Бұған Медина Аллаһтың аятына негізделген. Адам баласы қай жерде өледі, яғни қай жерде қай уақытта өледі, тек қана Алла тағала біледі. Сол кезде шайтанның дегендері бастығы
Енді бұл өзіне өзі мақтан әділетті қыламыз. Алла Тағала осыған нәсіп етті.
Өздерінің басқа деген адамыңыз.
Thank you.